Үдемелі индустриалды-инновациялық дамудың үшінші кезеңі, үкметте индустрияландыру бағдарламасының келесі кезеңі туралы тұжырымдама қабылданды. Отырыс жаңа ғана аяқталды, жиында тағағандай өзекті мәселелері талқыланғанын, үкмет үйінен бізбен тікелей байланысқа шығып тұрған әріптесім Дулат Абибуллаев айтып береді. Дулат, тізгін өзіңізде. Рахмет, Гүлназ. Үкімет отырысы жаңаған аяқталды. Бүгінгі жиында бірнеше мемлекеттік бағдарламаның іске асу барысымен жаңа тұжырымдама қабылданды. Тұжырымдама туралы толығырақ айта өтсем, 2020-2025 жылдарға арналған мемлекеттік үдемелі индустриалды инновациялық даму бағдарламасының тұжырымдамасы үкімет мүшелерінің 100% дауыс беруімен қабылданды. Аталған тұжырымдама бұған дейін ұлттық кәсіпкерлер палатасында және оның негізгі бағыттары, басымдықтары парламент депутаттарына таныстырылған. Индустрияландыру бағдарламасының алдағы артымызда қалған екі кезеңімен салыстырғанда бұл жолы қайта өңдеу саласына басымдық берілмек. Бағдарламаның бірнеше негізгі бағыттары бар. Атап өтсек, қарапайым заттар экономикасын дамыту, сондай-ақ ішкі нарықты отандық тауарлармен қамту және экспортқа бағытталған кәсіпкерлерді қолдауға басымдық берілмек. Тұжырымдаманың негізгі бағыттары туралы инвестициялар және даму министрі Жеңіс Қасымбек баяндама жасады. Қазір тұжырымдама жобасы ары қарай бағдарламаға ұласып, бұл қабылданатын күнде алыс емес деп жоспарлануда. Сондай-ақ бүгінгі үкімет отырысында ауыл шаруашылығын дамытудың 2017-2021 жылдарға арналған мемлекеттік бағдарламасының іске асу барысы туралы ақпарат тыңдалды. Сондай-ақ цифрландыру мемлекеттік бағдарламасы, оның ішінде құрылыс пен коммуналдық шаруашылыққа цифрлық қызметтерді енгізу жұмыстары туралы ақпараттар тыңдалды. Бұл аталған тақырыптар бойынша кеңейтілген бейне материалымызды алдағы шығарылымдардан көре алатын боласыздар. Әзірге менде бар ақпарат осы. Рахмет, Дулат, жаңалық күтеміз.